Жауын шашын аз мөлшерде түсетін жерде де жем шөбі өсіріп, ауыл шаруашылығы кәсібін дамытуға болады. Бұған Ақмол облысында орналасқан Шуйский 21 серіктестігі дәлел бола алады. Сүтті бақтағы асыл тұқымды ірі қаралар тұстайтын шаруа қожалығы егістікті суаратын шетелдік қондырғыларды сатып алып, малға қажетті азық қорын үлкен көлемде өздері дайындап жүр. Ақмола облысына қарасты Шуйский елді мекені. Жазық жердің шөбі шүйгінде байту қиын. Мал азығын дайындау жылда оңай шаруа емес дейді жергілікті тұрғындар. Сондықтан тың технологиялар енгізіліп, жемшөптік дақылдарды өсіру аса маңызды болып тұр. Ауырайымыз қандай, кішкене нелер суру-суру болып, сол үшін ол арашынсыз болмайды екен. И бізге кармовая культура асырау үшін мінекей осындай шешім қабылдадық. И биыл біз осы 6 поливальный установка Стеагровалей маркасынан алдық. 550 гектар мінекей осы кукурузаны сауырып отырмыз. Сол нағыз силоса алу үшін біздің сиырларымызға, қарамалымызға сау үшін. Негізі Шуйский серіктестігінде 800 бас ірі қара бар. Соның 300-і жыл 12 ай сүт беретін сауынды сиырлар. Беретін өнімі нәрлі болу үшін сапалы азық керек. Ал жаңбырлата суармалау технологиясы арқылы фермерлер ірі қараларды еш алаңсыз қажетті жем шөппен қамтып отыр. Круговой установка дождевальный. Ол міне несі бар. Центральный ось айналып жүрет и суарат. Силос біз 40-50 центнерден алып шедік біз алдымызда. Енді қазір биыл уже 100-110-нан алып атырмыз. Сондай ойымыз бар. Гектардан, уже полностью біздің есіміз қажетіміз жабады. Тың технологияның тиімділігін көріп отырған серіктесті келер жылы егістік алқаптарында әртараптандыру жұмыстарын жүргізіп, көкөніс егуді де жоспарлап отыр екен. Осылайша өз қажеттіліктерін өздері жаппа қойды. Риат Шони, Жандос Битабаров, Хабар 24.